Мне эндокриндік өзгерістер. Біз айтамыз, гормонға барып тапсырыңыз, эндокринологқа барыңыз, өзі бауыр жасатыңыз, паразиттерге де тексереміз. Осындай жағдайлар қазір кішкене ограничение дейміз ғой, қазіргі жағдайға бас солай болып тұр. Бірақ кейбіреу косметологқа барады, косметологтан массажын алады, солай болып тазалайды. Тазалайды, ол дұрыс емес. Бірінші оны демодекоз дейміз, бірінші клешқа тексеріп алу керек. Егер демодекоз табылса, бірінші клешін емдеп алу керек. Сүнген бар болар косметологқа. Ал бағанағы тексергендердің бәрін... Клеш дегеніңіз жаңа құрт қой. Демодекоз деген, я кәдімгі... Көзге көрінбейді. Иә, ол көзге көрінбейді. Ол только біз сасков аламыз өзімізден ғана, сол кезде ол демодекоз табылғанда ғана микроскоппен көреді. Сол кезде ғана біз найден демодекоз дейміз. Сол кезде біз оны емдейміз. Емдеп біткеннен кейін барып косметологқа баруға болады. Сонан кейін ол жерде қабыну процесін тоқтату керек. Ар жағында балалар сығады. Сыққан кезде ары қарай ол инфекция кіре береді. Ол жерде ірің толып қалуы мүмкін. Ірің ол ары қарай теренге кірген сайын оны емдеу өте қиын. Біз айтамыз, сықпай келіңдер. Алдында косметологқа бармай келіңдер. Міне әсіресе қыз балалар бағанағы сіз айтпақшы беттеріне жағып-жағып ол инфекцияны одан арман түсіреді. Иә, ол бетінде ғана емес, кеудесінде, арқасында. Мына балаларды біз армияға жіберіп жатамыз, ол да қиын. Ертең терлейді, ол одан сайын өршіп өтеді. Бізге келеді, бізде емдеп өзіміз схемалары бар, емдеп солай шығарамыз, бірақ ұзақ уақытқа емделеді.